Абай ауданы бойынша жергілікті полиция қызметінің инспекторлары Жайлау шағын ауданы Дәулеткерей көшесінің бойындағы жер үйлердің бірінде қала тұрғыны есірткі затын үйде сақтайды деген шұғыл мәліметті тексереді. Үйді тінту участке операциясы барысында жүргізілді. Осы үйдің тұрғыны өзін 1982 жылы туған Гридасов Марат Вячеславович деп таныстырған азаматты есірткі затын қолданған деген күдікпен тексеру барысында ол азамат өз еркімен өзінің құрылысы бітпеген үйінде салмағы белгісіз есірткі затына ұқсас жасыл түсті қос иісті екі банка және газет орамасына оралған есірткіге ұқсас зат тәркіленіп алынды. Кептірілген есірткі затынан бөлек үй ауласына енді боялып жатқан өсімдіктер де тәркіленді. Сонымен қатар осы үйдің ауласын қарау барысында 9 дана есірткі өсімдігі өсіп тұрған есірткі өсімдігіне ұқсас заттың өсіп тұрғаны анықталып. Тәркіленген айғақтық заттарға сот медициналық сараптамасы тағайындалды. Сараптама қорытындысы бойынша қылмыстық іс қаралып тергелетін болады. Түн ортасында Республика даңғылы мен Гагарин көшесі қиылысында белгісіз біреулерден таяқ жеген азаматша көмек сұрап 102 сым тетігіне хабарласады. Оқиға орнына келген инспекторларға жәбірленуші азаматша күдіктілердің түр-әлпетін сипаттап берді. Футболки киіп алған, шорты киіп алған, сұр, да, киіп алған, сүйкімді киген, қасында шаш қайырылып қалған бір бала, бойын пәкене киген. Қасында арықтау киген, бас қаздау киген тағы бір бала. Осы жерде мен камераға түсіріп тұрған кезінде мен тоқтап ары бер андайғанда мен де олармен айтысып қалдым. Белгісіз тұлғалардан сабалған азаматша жанжалдың неден басталғанын жасырмай айтып берді. Келді да мен жаңа камераға түсіріп тұрған телефонды ұрып әкетіп қалып тұр ғой. Қашта отырсыз? Біз ана Еламаннан шыққанбыз. Жоқ, не андай соттың маркасы қандай? К5, LG К5. У меня есі тұр, коробкасы тұр, у меня дома, я привезу его потом. Мынау жерің жаңағы жарақат алған жерің соғырсы еді ғой. Сол қан ағып болды, күйіп те қалды. Бірақ көмекке апармасам болмайды. Қайырыңызға ұқтады? Қайырыңыз еді? Білмеймін, осы жерден еще жағым ауырып жатыр, по моему сол хук правый хук левый болған ба өзім түсінбедім. Қазір орын алған бұзақылық әрекеті бойынша іздеу жұмыстары жүргізілуде. Егер күдікті азаматтар анықталып жатса, олар қылмыстық жауапқа тартылатын болады. Арғымақ базарына жетпей қалаға кіреберісте тас жолда BMW автокөлігі электр бағанасына соқтығысты. Абырой болғанда жүргізуші дінаман, ол көлікте жалғыз болыпты. Көлік қатты соққыдан қирап қалды. Салондағы қауіпсіз қапшығы жұмыс жасаған. Қазір оқиғаның мән-жайын жол көлік оқиғасына шығу тобының инспекторлары анықтап жатыр.